Жазотан жастар қанаты жаңа Қазақстанды құруға білек сыбана кірісіп кетті. Аманат партиясының өңірлік филиалында жастарды қолдау мәселелері бойынша қоғамдық кеңесінің отырысы ұйымдастырылды. Жиында 4 өзекті мәселе қаралды, соның ең негізгісі жастарды баспанамен қамту ісі. Жиын әлқисасы жастарды қолдау жөнінде қоғамдық кеңестің төрағасын таныстырумен басталды. Бұдан былай Шымкент қалалық мәслихатының хатшысы Мұрат Жолдыходжаев кеңеске төрағалық ететін болады. Ал алқалы кеңес құрамында ұзын ырғасы 19 азамат бар. Жаңа қоғамдық кеңестің басшысымен таныстырғалы отырмыз. Шымкент қалалық партия филиалы жанындағы саяси кеңестің шешіміне сәйкес Аманат партиясы Шымкент қалалық филиалы жанындағы жастарды қолдау жөнінде қоғамдық кеңестің төрағасы болып Жолдыходжаев Мұрат Жаңабайұлы сайланды. Биыл 857 баспанамен қамтамасыз етеміз деп жатыр. Сондықтан енді өздеріңізге белгілі, былтыр партия аралық выбор болды. Сонда 20% жастар өтті, жастарға да жол асылып жатыр. Сондықтан енді біз ойлаймыз, қоғамдағы жастармен бірлесіп, үлкен елімізге бір атқаратындай іс-шара жасаймыз деген ойдамыз. Кеңес мүшелерін бір-бірлеп таныстырып болған соң жиынға қатысушылар алдағы мақсат міндеттерін айқындады. Медиа жоспарларын талқылады. Үйі жоқтың күйі жоқ. Осын ескерген аманаттықтар әуелі жас отбасыларды баспанамен қамту ісіне баса назар аударды. 2019 жылдың аяғында тапсырылған 904 пәтер бар. Олар берілді 2020 жыл. Яғни 2020 жылы тағы да 300 пәтер тапсырылды. Ағымдағы жылы қазір біз бюджет есебінен 857 пәтер тағы сатып алдық. Оның қазір бүгін таңда тиісті құжаттарын рәсімде жұмыстары жүргізіп жатыр. Былтыр 900-ден астам жасқа пәтер берілуі тиіс еді, бірақ міндетті меже орындалмай қалды. Тек соның 35%-ына ғана баспана берілді. Аманат партиясының өңірдегі атқарушы хатшысы Жанар Әлібекқызы осы олқылықтың орнын толтыру үшін тиімді жұмыс атқаруды жүктеді. Жаңағы смс уведомлениема беруге болады жоқ, насихат жұмыс. Парақшада кәдімгі жазасыз, сіздің осындай уақытта мерзіміңіз неғылады, келісімшарт талаптарын орындап тұруларыңыз бойынша деп таныстым деген қол қойдырып алу керек. Тұрғын үй кезегінде тұрған азаматтардың тізімін бақылап отыратын бірыңғай электронды жүйе керек. Сондай-ақ жастарға берілген пәтер 5 жылға сатып алу құқығынсыз үлестіріледі. Ал 5 жылдан кейін жас отбасылар не істейді, қайтпек керек деген сауалдар мазалайды. Басқосуда кеңес мүшелері тиісті ведомствоға осы мәселеге өзгеріс енгізу туралы ұсыныстарын жолдайтын болып тарқасты. Құлсанат Қалмырзағызы, Рулан Рүстемов, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.